Сәлеметсіңдер ме, балалар? Қазақ тілі сабағына қош келдіңдер. Бүгінгі сабағымызды бастамас бұрын, мына ребусты шешіп көрейік. Суретте не көріп тұрсыңдар? Дұрыс айтасыңдар. Тау және бала. Тау сөзінің алғашқы бір әрпін, бала сөзінің алғашқы екі әрпін алып тастаймыз. Қандай сөз шықты? Дұрыс таптыңдар. Шешуі – аула. Демек, бүгінгі біздің тақырыбымыз «Менің аулам» деп аталады екен. Бүгінгі сабақта сендер тыңдаған материалдың мазмұны бойынша сұрақтарға жауап беруді, және оған сәйкес сюжетті суреттер таңдауды үйренесіңдер. Ендеше сабағымыздың жаңа сөздерінен таныс болайық. Аула. Әткеншек. Құм. Сырғанақ. Орындық. Жарайсыңдар, енді осы жаңа сөздерді буынға бөліп оқиық. Аула. Әткеншек. Құм. Сырғанақ. Орындық. Өте жақсы. Енді мына ережеге назар аударайық. Бүгін сендер қайда сұрағымен таныс боласыңдар. Қайда сұрағына жауап беретін сөздер мекенді білдіреді. Егер түбір сөз дауысты дыбыстан немесе үнді дауыссыздардан аяқталса, түбірдің жуан не жіңішкелігіне қарай жалғау да немесе де болып жалғанады. Егер түбір сөз қатаң дауысыздан аяқталса, түбірдің жуан не жіңішкелігіне қарай жалғау та немесе те болып жалғанады. Мысалы, аулада, үйде, сырғанақ та, әткеншек те. Берілген ережені мықтап есте сақтайық, балалар. Ал енді, балалар, тапсырмаларға көшпес бұрын назарымызды экрандағы бағалау критерий мен дескрипторларға аударайық. Бағалау критерий. Тыңдаған материалдың мазмұны бойынша сұрақтарға жауап беру және оған сәйкес суреттер таңдау. Дескрипторлар. Мәтінді тыңдайсыңдар. Мәтін мазмұны бойынша сұрақтарға жауап бересіңдер. Мәтін мазмұнына сәйкес суреттерді таңдайсыңдар. Олай болса, тапсырмаға көшейік. Бірінші тапсырмамыз. Мәтінді тыңда. Бұл менің аулам. Аулада орындық. Әткеншек. Құм. Сырғанақ бар. Мен аулада достарыммен ойнаймын. Менің аулам
Таза. Мәтіндегі ақпараттарды түсінсек, сұрақтарға жауап берейік. Менің аулам қандай? Аулада не бар? Мен қайда ойнаймын? Мен кіммен ойнаймын? Уақыт кетті. Қане, ойланайық. Тапсырманы орындап болсаңдар, дұрыс жауабын тексерейік. Менің аулам таза. Аулада орындық. Әткеншек, құм, сырғанақ бар. Мен аулада ойнаймын. Мен достарыммен ойнаймын. Жарайсыңдар. Енді осы мәтіндегі ақпаратқа сәйкес келетін суреттерді анықтаңдар. Сөйлемдер мен суреттерді сәйкестендіріңдер. Аулада сырғанақ бар. Бұл менің аулам. Мен аулада достарыммен ойнаймын. Аулада құм бар. Берілген суреттердің қайсысына сай келеді? Ойланыңдар. Жауаптарың дайын болса, тексерейік. Аулада сырғанақ бар. Бұл сөйлем мына суретке сәйкес келеді екен. Бұл менің аулам. Бұл сөйлемге мына сурет сай келеді екен. Мен аулада достарыммен ойнаймын. Бұл сөйлемге мына сурет сәйкес келеді екен. Аулада құм бар. Бұл сөйлемге мына сурет сай келеді екен. Балалар, бұл тапсырманы дұрыс орындаңдар деген ойдамын. Енді мына жұлдызшаларға назар аударайық. Жұлдызшалардың ішіндегі адасқан әріптерден сөз құрандар. Кім жылдам құрайды екен? Уақыт кетті. Қандай сөздер шықты? Өзіңді тексер. Аула. Әткеншек. Және құм сөзі шықты. Бәрекелді, бұл тапсырманы да ойдағыдай орындадыңдар деген ойдамын. Бүгінгі алған білімдеріңді жинақтау мақсатында өздік тапсырманы үйде орындаңдар. Суреттің орнына қажетті сөзді қойып жазыңдар. Осымен сабағымыз аяқталды. Бүгінгі сабақта сендер жаңа сөздермен таныс болдыңдар. Мәтінді тыңдап, тыңдаған мәтіннің мазмұны бойынша сұрақтарға жауап бердіңдер. Және оған сәйкес сюжетті суреттер таңдауды үйрендіңдер.
Бүгінгі сабақтан алған білімдеріңді қайталап, жаңа сөздерді жаттап алыңдар. Қош, сау болыңдар, балалар!